Сенің бабник досың. Кеше вечерге 4 қыз келді да. 4-еуімен де сөйлесіп, ертесіне 3-еуімен жүріп алғансың. Айжанмен жүріп жатсың, ә? Иә. Бажа екенбіз ғой, мен соның сестренкасымен жүріп жатырмын ғой. Группаласып, класстасып, таныс қыздардың номері жоқ па, берсе. Потолок па, бір күнде 8 қызбен кездескенсің. Кіммен жүріп жатсың қазір? Гауһармен. Телефонмен сөйлесіп жатқан кезде туй дей берем, а? Иә. Білесің, родной. Кезінде сөйлескен ғой мен. Пайди бар ғой, Кәмшат Жолдыбаева ше. Жазып жүрмін да директіне, оқыса, онымен де смело жүріп алам мен. Районда менмін деп жүрген бір мес қыз ұстап алғансың. 2001 жыл қызбен сөйлесіп жүрмін да. 2001 деп айтпайсың, 93 па, 94 бересің анағанша. Bir қызбен сөйлесіп жүріп, ұсталып қаламын ғой. Қарындасым деп әрең құтылғансың, короче. Айжан деген қызбен сөйлесіп жүрмін 2003 жылы, короче. Осы жақтарда тұрады. Жұмабекова емес о фамилиясы? Иә, Жұмабекова деген. Малсың ғой мен, қарындасым ғой. Сенің панторез досың. Қанша қалды деп ойлайсың? 500-600 теңге тұрады базарда. $9,000 алған мына жирафтың мойнынан жасалған ғой. Қадайынан қарсай? Атаң Испанияға жұмысқа кетіп еді ғой. Рональдоның үйінің ремонтын істеген ғой, прикинь. Қойш, правда ма? Денең шығып, дың болып қапсың. Бұл қайта қайтқаны ғой. Алдын на футболку вообще симайтын том ба? Кроссовки қанша қалды деп ойлайсың? Бір 7-8 мың алған шығарсың да? 180 мың алдым ғой. Қумашы? Серьезно? 500 мың деп тұрған вообще. Машина қағып кетті ғой мен. Қойш. Қағат, мына жермен сырып өтіп кетемін да. Машина өзі барып жабысып қалады. Шымырсың ғой, жылдамсың ғой. Өтіп кеткенсің ғой. Төреғали, Қайрат Нұртас дегендердің біздің братанның алдына келіп ән айтады ғой. Қойш. Батя Қытайдан ше десең жанатын свет алып келген ғой үйге. Қойш. Бар 1000 теңге шықпай ма қарғы жол кіре келіп. Бәрі 20 мың қылықтар. Машинаң бар еді братан сенің қақты сол. 300 мың алдым ғой білесің ба? Иә. 2,5 миллионға сатып жібергенсің ғой. Бауырым фека досым кірсін дедік. Сенің фантастик досың. Бір рет мен пойыз басып кеткен ғой. Тура ішімнен басады ғой ше. Прессін мықтып ұсталған ғой. 32 вагон ғой ше. Гід ауылда ше. Тау жақтан динозавр көргенсің ғой. Қумашы. Еркек ше. Деп кәдімгі дауыстар шықты ғой. Батя екеуміз балыққа бардық ғой. Сол кезде русалка көрдім ғой мен. Айттым ба саған? Құршы. Ой, сенбейсіңдер ғой. Мен құда балам бар ғой, Ержан. Семеркамен келе жатып 8 рет аударылған ғой. Сап сол дым болмаған. Біздің Марат аға бар ғой. Соны өткенде үй жағына инопланетяндар қойған ғой, ойлашы. Марат ағада суреттер бар, память толып өшіп кетпесе ше, бар ғой. Мен ағылшын, орыс тілінен бөлек 70-80 тілге дейін жаттай аламын ғой мен. Бізде қанда бар ғой, үйде аквариумда кішкентай 8 аяқ бар тұғын ғой. Дәрі беріп өсіріп жүрдім да соны. Бір рет үйден сабақтан келсем, анау бәу өсіп кеткен да, үйдегі мысықты жеп қойған ғой. Аяғымен орап. Негізі айға смело барып келуге болады ғой. Қатты ойлансақ, өзімізде ұшатын ракета жасай аламыз ғой. Просто жалқауымыз ғой. Сенің салақ досың. Ладно, кірсу төгім деп үстіңе төгіп алғансың, көречі. Мұқа бәріміз келдік та. Ей, шықылай бермеші. Үстің бәрін немен әбіржік біткесіне. Мал сойғанбыз ғой үйде. Қанша сұрап боғыр. 3 ай болды баняға түспеген. Сасып кеткенсің ғой, ойлашы. Адны тырнақ алатын бар ма? Тырнақ деген жер қазатын болып кеткен ғой. Не ішіп кеткен үстіңге не? Мусор артқан ғой соңғы. Кетке жүрсе үйге көрсе радик. Жоқ, аяқ сасып атыр көречі. Талып қаласың да ішке көрсе. Адны шаш алғаны 4 күн болды. Әлі жуған жоқ. Мойын бәрі шашып кеткен ғой. Сабақ жазып отырып, қолыма запас ағып кетеді. Қазір қолым адны қалтамда пакет, кәмпиттің қағызы, каталог жүр ғой. Мусор болып Сенің косячник досың. Кредит төле деп берген 50 мың теңгені жоғалтып аласың ғой, көречі. Ішіп ап боқтағам ғой, көречі. Келем дейді енді. Бір телефонды қойған екен деп жамандап атырмын. Сөйтсем ар жақтан алло деп қояды. Тормоз басам деп газды до конца басып алдымдағы Лексусқа жабысып қаласың ғой. Кеше алған телефонды ұрлатып аласың. Батя өлтіреден ше. Қайдам деген тоқ кеп тұрған жоқ деді да. Қосқа мен дірілдеп сонымен больницаға бару керек қазір. Болмайтын болды ана. Не ағып? Үйленетін болдым. Сотқа берем, ау деп атырға. Әшейінде атылмайтын ғой, бетіп айналдырып ойнап тұрам, пағы тізесіне атылып кетеді ғой. Йо-май. 80 мың теңге тұрады екен ғана бәлен камерасы. OLX бар ма сенде? Аудидің запчастарын қарау керек болды. Екші моторын жабыстырып тұтағансың ғана. Жамандап атсам, тура артымда тұр екен ғана, айтпайсыңдар ма? Сенің құмар ойын ойнайтын досың. Алдым.
300 мың көтеремін да. Сол күні қадап тастағасын қайттан. Қанат 1,5 больше ала бер дейді ғой. Сенбей амай болсам. Тур соң айтқаны шығып тұр ғой, ойлашы. Бека бар ғой. Бір рет миллиондап ақша көтеріп жүреді ғой. Артынан адамдар түсіп, үйін іздеп барған. Макстың мініп жүрген Саракоксын көрдің бе? Иә. Сол Олимптен көтеріп алған ақшасын сразу алып алды ғой. Бақаға звондайшы, мнение айтам деп еді маған. А че өзінде мнение жоқ па не? Жоқ, просто бақаңқы тура шығады да. Бүгін 3 ойынға тіктім да. 3-і де шығып кетсе, қарыздарым бәрін құтыламын да қоямын болды. Ойнамаймын вообще. Родной, 1000 теңге шығама, мен кешке көтеріп алсам сразу қайтарам. Телефон, удастак бәрін залогқа тастап тастағасын. Бүгін 2 ойын бар, короче, со қадап кетпесе шығарып алу керек. Жекин оқудың ақшасын бар ғой. Олимпке қадап тастаймын ғой. Үйдегілер білмейді. Болды, шықтау деп тұрамын ғой. 90 минутта салып кетеді ғой, ойлашы. Ана 58 коэффициент жинаймын да, қалтамнан 2-3 теңгені тіге саламын ғой. Шығып кетеді ғой, ойлашы. 1000 теңгем тұр ғой сол кезде ше, тіге салсай соны. Ты хардбас, все в спортивках Adidas. И на Nike пацаны, слушаем хардбас басы. Этот стайл любимый, ждет все в ритме колбасы. 150 ударов в